балақайлар, жиналып қалыпсыңдар, не істеп жатырсыңдар? Ойнап жатырмыз. Бәрекелді, ендеше орындарыңа отыра қойыңдар. Жан жануарлар туралы ойын ойнап жатырған сияқтысыңдар, иә? Осы тасбақа үй жануарларына жата ма? Білмеймін. Менің ағам тасбақа саған. Үй жануарлары ешкі қой сиыр емес пе? Дұрыс айтасың, Мұстафа. Жалпы үй жануарлары, мал шаруашылығы деген ата-бабамыздан келе жатқан ежелгі шаруашылық. Төрт түлігіміз дегенге біз қой, түйе, жылқы, сиырды жатқызамыз. Ал өздерің айтып отырған жаңағы тасбақа, аквариумдегі балықтар, егеуқұйрықтарды үйде асырауға болады қазіргі заманда. Дегенмен оны қалалық балалар бағып қағып жүр. Мен қой ешкіні алда әжеме барғанда көремін. Бәрекелді, дұрыс айтасың, көбінесе төрт түліктер ауылдық жерде асырайды. Бағдарламамыздың түсіріліміне атсалысқан Мемеория ойын сауықты орталығына алғысымызды білдіреміз. Ал енді балалар, осы төрт түлікті қалай өзімізге қарататынымызды, қалай шақыратынымызды білесіңдер ме? Сиырды әукім-әукім деп шақырады. Дұрыс айтасың, Гүлназ. Ал түйені көз-көз, қойды пұшайт-пұшайт, жылқыны қырау-қырау деп шақырады екен. Енді балалар, осы төрт түліктің өзінің пірі болатын туралы естідіңдер ме? Жоқ. Естідіңдер ме? Жоқ. Естігін жоқ біз. Ендеше біліп жүріңдер ме, сендерге қазір айтып беремін. Мысалы, қойдың пірі Шопан ата, сиырдың пірі Зеңгі баба, ойсыл қара түйенің Қамбар ата жылқының пірі, ал Сексек ата мен Шопан ата қой мен ешкінің пірі екен. Қандай қызық. Иә, бұл деректер өте қызық, балалар. Бұл деректерді саналарыңа түйіп, біліп жүріңдер, жарай ма? Жарайды. Ендеше балақайлар, кімде қандай өнер бар? Ортаға салайық. Оттан менің атанам, оттан досым бауырым, оттан өлтем астанам, оттан туған ауалым. Бақ келі бұл оттан, бәріне мен иемін. Біздің оттан, оттан, оттан да сүйемін. Қой бәрекелі, Абдуллаға қошемет көрсетіп қояйық. Жақсылыққа, бақытқа, табынға да уақытқа, бала бүтін дос бауы, болмаса егес қау. Ақпыз қарасарымыз, ағайымыз, бәріміз. Ой, қандай керемет, қазір сенің батаңды міндетті түрде тыңдаймыз. Асың, асың, асыңа, бақыт қонсың басыңа. Таң мезгілі болғанда, қырғалдай қорғалып, бөденедей жорғалып, қыдырып келсін қасына. Таста қаның бол болсын, денсаулығын зор болсын. Қайда барсаң алдынан жарқыраған жол болсын. Әмен, балақайлар, ендеше осы тілекпен, осындай әдемі батамен бүгінгі кездесуімізді қорытындылайық. Ол үшін бәріміз ортаға келейік, суретке түсейік. Жарай ма? Келіңдер. 1, 2, 3!